жабыраққан таңды күліп қарсы аламыз. Көңілді біз қуаныштан ләз аламыз. О-о-о, қызықтаймыз, о-о-о, қызықтаймыз біз. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақстандықтар! Эфирде Қызық Таймс бағдарламасы және сіздердің қошеметтеріңіз. Армысыздар! Бүгінгі кештің жүргізушілері Қазақстанның ең көңілді жігіттері. Ол әрине Марат Оралғазин, Мұрзабек Еркебұлан және Мереке Қуанышбекқызы. Демек, әдеттегідей сіздермен бірге жексенбінің кешінде хабар арнасында мәке, ереке, кең болады, мереке! Негізі, бүгінгі кеште ереке, негізінен саған қойғым келіп тұр сұрақты. Спорт жайында сұрақ. Спорт жайында. Осы неге біздің спортсмендер, спортшылар олимпиадаға барған кезде сол олимпиаданың барлық медальдарын алып кетпейді? Не керек сол үшін, айтшы? Олимпиадада барлық медальдарды ұтып алу үшін қазақтар барлығын жатып істеу керек. Қалай сонда? Енді өздерің ойлап қарасаңдаршы. Мен футбол ойнап жатырмын. Шаңғы теуіп жатырмын. Бокс тасып жатырмын. Барлығын жатып істеу керек. Жатырмын, жатырмын, жатырмын. Сол кезде барлығын жатып медальдарды ұтып кетеміз. Жігіттер, сендер спорт туралы әңгімелесіп жатқанда, біздің бағдарлама басталғалы жатыр. Олай болса, қызықтаймыз өз жұмысын бастайды. Жатып қызықтайық. Қызықтайым бағдарламасы жатып алып тамашалаңыздар. Кішкентай балама, кішкентай. Жолбары Сейфуллин. Жолбары Сейфуллин, браво! Very good, very good. Қазақ фильм Голливуд. Голливуд. Шәукірігін жанарын, айдай сұлу жамалын, менің асау жүрегімді жаулап алдың. Жұма, білесің бе, анаң көрмесе не? Братан қойсайшы, ол ғой. Е, ұрған да, ұрған жоқпын конкретно, братан, өз қысып кетіп отыр ғой мен. Мен алдандым. Қызықтаймыз! Жалғастырамыз! Қадірлі достар, барлығыңызды қуантпақшымыз, себебі дәл қазір сахнада көптен күткен. Барлығымыз сүйіп көретін, тыңдайтын. Сапа, музыка, әуен, заманауи, жаңашылдық деген сөздердің синонимі Орда тобы! Қарсы алыңыздар! Орда тобы Қызық Таймс бағдарламасында.
Жігіттер, сіздердің керемет әнші, керемет биші екендеріңізді білеміз. Сондықтан сіздерге арнайы ұсынып отырған ойынымыз бар. Сонымен, құрметті достар, Орда тобы әнші, күйші, биші Крокодил Айдарында. Жалпы ойынның шарттарымен таныстырып өтейін. Сіздердің араларыңызда екі адам отырып, экранға артымен қарап отырады. Экранда жасырын белгілі бір бишінің немесе әртістің, әлемге танымал әртістің аты шығады. Бірден сайлап қояйық. Дастан мен Есболат. Екеуіңіз көрсетесіздер жасырын сөзді. Көрсеткіштер сіздер. Иә. Ал Нұрлан мен Ерекен тапқыштар. Кімді жасырып жатқанын табуға тиіс. Қысқаша айтқанда крокодил ойыны барлығымыз біледі. Yeah. Бірақ крокодил ойынының жаңаша түрі қызық таймс бағдарламасының қалпындағы жаңа түрі. Ендіше шапалақтарыңызбен біз ойынға кірісеміз. Әнші, биші, күйші крокодил Орда тобы. Орналса. Барлығы дайын сияқты. Жасыратындар мына жақта, табатындар оң жақта. Иә. Yeah. Ондай болса, әнші, биші, күйші крокодил Айдарын бастаймыз. Кеттік. Бірінші жасырын кейіпкер. Дастан. Көрсетеді. Дұрыстап көрсет, дұрыстап. Майкл Джексон. Бірден тапты. Шапалақта қолдап отырайық, құрметті достар. Кеттік. Келесі. Өзінің бейін біліп көрсетіп отыр ғой. Джеймс Браун. Ашер. Бір-бірімен әңгімелесіп тұр ма? Не істеп отыр? Еще один Джексон. Ұрсып тастады жаңағыда. Дұрыстап. Қара. Бидің тілімен сөйлеп жатыр. Дәл қазір Есболат Ерболатқа ұсынып жатыр. Джастин Тимберлейк. Тапты. Кетті, келесі. Мынау енді оп-оңай. Псай. Браво. Келесі. Гангнам стайл. Келесі. Осыған қиындар түсе берді. Арабский. Мынау. Араб. Тайз живота. Пуссикет Доллс. Пуссикет Доллс. Николь Шлезингер. Пол Абдул. Дженнифер Лопес. Давай. Бритни Спирс. Бритни. Шакира. Ура! Шакира. Келесі. Бірде Дастан. Сенікі келді мұна. Ханеке. Давай, Дастан. Қыз, ұл қыз. Леди Гага. Ойлан. Казаки? Ойландар. Бірақ ұқсайды екеу, иә? Қыз бала, иә, қыздар. Кеттік. Бейонсе. Браво! Екеуің бірге көрсетуге де болады. Келесі, тоқтамаймыз. Опа, давай. Қайсың? Ачкиі бар көрсетсін, ачкиі бар. Ал, қаны. Давай, Дастан. Ой. 15. Қайрат тұрттас. Браво! Келесі. Неге? Барлығы үсіп көрсет қау бола береді? Давай, келесі. Келесі. Музыкант па? Негізі иә. Қара жорға не? А? Улытау. Сиренада айтып отыр. Кішкентай бала ма? Кішкентай. Жолбарыс Сейфуллин. Жолбарыс Сейфуллин, браво! Келесі тоқтамаймыз. Ал. Опа. Бүркіт. Негізі әнші емес, әншіні жануар табасыз. Келесі. А. Ерболат кім? Ал.
еще ана аэропорттағы серік серік Ибрагимов мені аэропорттағы аэропортта вокзал қайда аэропорт ой аэропортта қауышқан қыз иә кеттік келесі опа Ленин. Кобзон. Кобзон. А, былай. Кобзонның оң беті. Кентал. Кентал. Келесі. Келесі. Міне, опа. Давай, сақалы бар көрсетсін. Нұрлан Абдуллин. Жа, менде бір сұрақ. Менде неге мына бетті көрсеткеннен кейін таптың? Біздің өзіміздің тіліміз бар да, ой. Болды, келесі. Келесі. Көзесіш бірден кейін. Так, Усварғышы, усварғышы. Усварғышы. Қалай дейсіз? Түсінікті үшінде біздің... Құрметті қыздар, қайдан жасай, қайдан жасай. Ал өзі... Нұрлан. Нұрлан. Yes, Павел! Жалғастырамыз келесі. Ал! Опа! Опа! Қанеке, керемет персонаж. Ал, қалай көрсетеді екен. Орда? В смысле? Ерболат? Мен ба? Yes! Тапты. Келесі? Ау, баяғыда мектеп кезінде резинка ойнайтын еді ғой. Сондай болады қыздардың ойыны. Рингу? Рингу! Келесі? Келесі? О! Чип-чип-чипті айтатын. Джим Керри. Да, не деген но. Бір-бірін қалай түстетін. Аға жалғастырақ келесі. А! Элвис. Элвис, браво, келесі. Опа. Қыз, ол қыз. Әлі күнге дейін ешкім білмейді, ол ма қыз бар? Біз ба, орда ма? Орда, Дастан, Еска, Нұрлан. Дастан, сен ба, Нұрлан, мен. Нұрлан, Бангор! Браво, Нұрлан, орда там, Нұрлан. Айтым ғой мен үже, мүмкін айтады, Нұрлан. Дұрыс қой, айтпай ма? Марат, Еркебұлан, кім? Кирилл, оператор, қанат, қайсы, кім? Сен ол емес па? Кім? Ләзат жоқ ол емес па? Да, болды. Бәрін айтып. Келесі. Ал. О, кім ғой мынау? Иә. Джеймс Браун. Джеймс Браун. Браво. Келесі. Бұлар жасырмау керек. Ал. Опа. Ал. Ай, Ләзат. Нас. Балерина. Волочкова? Волочкова, браво! Келесі! Нұрмақасан? Нұрмақасан, браво! Келесі! Ал! Бұ жерде де размер... Біледі бұлар? Әйлі адам, иә. Джейло. Джейло. Кетті қарай. Опа. Опа. Алло, капа. Браво, ескі. Келесі. Келесі.
Кет. Стан ба? Дастан. Сегмент. Опа. Ба, бұл әлі дастанда жүр ол. Восточный қыз бала, это. Dawson International. Казахский, я, қыздардың топтары, я. А, кетті. Амуаш. Ба, басынан бастап. FM. FM. Ура! Келесі. Во! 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 А кто это такой лицо? Так, так, МС Хамис. Алдавай! Алдавай! Келесе. О! Так, Искама. Собираем на тоста. Браво! Орда тобы! Әнші, биші, күйші, крокодил! Құрмет достар, қызықтаймыз бағдарламасында талантты топ Орда. Дуғол Шабалак! Cause
өте алшақ не бермейді. Құрметті достар, бүгінгі біздің бағдарламамыз жұлдыз жорамал бойынша. Бүгін бізде керемет бағдарлама болады. Неге? Керемет көтеріңкі көңіл күй болады. Себебі? Себебі? Бүгін бізде қонақта Қазақстандағы тойдың королі атанған астролог. Қарсы алыңыздар, Абай Беге! Шабақтарыңыз! Қошеметтер дайымаңыздар! Дәл ұстақтада, дәрген дұр! Абай Беге! Ассаламу алейкімдер. Уағалейкім ассалам. Ассаламу. Қалайсыз, Беге? Қалайсыз, қанша екен? Қалай жеттіңіз? Жақсы. Сонымен қанша екен? Қанша болды? Не қанша болды? Аспанда жұлдыз қанша болды? Жұлдызды әлі санап басылмай жатырмыз. Санап бітпей жатсыз ба? Бітпей деген. Абай аға, жалпы сіздің мына аспанға қараймыз, жұлдыз санаймыз деген әніңіз тек қана Қазақстанның аясында емес, сонымен қатар шетелде де хит болып жатқанын естіп жүрік. Неге Тимоти деген бауырымыз бар. Сіздің әніңізді айтқаннан кейін бауырымыз болып кетті ол. Түркияда кез келген концертте, шетелдегі концерттерінде өзінің концерттерін осы дәл сіздің әніңізбен бастайды. Оны сіз де білесіз. Құдай қаласа, жақын арада сіз оғысымен клипке де түсет деген сыбыстар бар. Сыбыстар бар. Оны бұлай қоя тұра, Абайға негізі мына сіздің әніңізді экспортқа шығару керек. Иә. Болмайды тек қана Қазақстанның аясында жүргеніңізге. Тіпті өзіңіз орындауыңыз керек олан. Иә, өзіңіз орындауыңыз керек. Ол шетелді бағындыру үшін не болу керек? Ол әніңіз ағылшын тілінде болу керек. Иә. Оны өзіңіз ағылшын тілінде орындап шығыңыз керек. Бұл істе сізге көмекші әрине Қазақ Таймс бағдарламасы. Құрметті достар, дәл қазір Абай Бегейдің әнін шетелге паш еткіземіз. Қарсы алыңыз. Сонымен құрметті достар, Қазақ Таймс бағдарламасы эксклюзив. Абай Бегейдің орындауында ағылшынша ән. Кеттік. Very good, very good. Қазақ фильм Голливуд. Голливуд. Абай Беге is Brad Pitt. Қазаққа ешкім жетпей. Аспанға қарайшын, жұлдызды санайшын. Сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайшын. Арманы талайшын, бағыма балайшын. Мен сені сүйейшін, мен сені қалайшын. Аспанға қарайшын, жұлдызды санайшын. Сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайшын. Арманы танайшын, бағыма балайшын. Мен сені сүйейшін, мен сені қалайшын. Абай Бегейшін! Бәрекелдейшін! Шапалағайшын! Кереметейшін! Қошеметтеріңізді аямағайшын! Сөйтсе де, Абай Беге, мінекі осы әніңіз шетелді бағындыратынына күмәніміз жоқ. Но керемет ән болып шықты. Дегенімен, қазақша нұсқасына ештеңе жетпейді. Иә. Құрметті достар, Абай Беге, қызықтаймыз. Қызықтаймыз, достар.
кеткен сөзімді сол кеткен жан осым едім бір ғана бастадың мен сен осы едім қыз ғана Достар, қызық таймыз бағдарламасы жалғасуда. Ерке Бұлан мереке дәл қазір орын алатын айдардың атығандай ет. Ерке Бұлан мереке. Өлдіңдер ма интернеттен? Тастасаңдар ше, не болды? Күні түн осы интернеттен шықпайсыңдар. Не болды сонша, Марат? Білесіңдер ма, интернеттің қаншалықты зиян екенін білесіңдер ма? Қаншалықты? Интернет денсаулыққа зиян. Біріншіден, екіншіден мына миларыңды кептіріп жүреді. Үшіншіден көздерің ауырады. Төртіншіден уақыттарыңды бос өткізесіңдер. Интернет деген зиян нәрсе. Оны кім айтып жүр? Қақтан біліп жүрсің оның бәрін? Оқып алдым. Қай жерден? Интернеттен. Құрметті достар, ондай болса біздің келесі айдарымыз тікелей осы интернетке байланысты. Қызық болсын. Құрметті достар, ендеше дәл қазір өткен аптада сізге берілген тапсырмаларды барлығымыз бірге тамашалаймыз. Қызық болсын. Қызық болсын. Супер жоба қызықтаймыз. Басқасына қызықпаймыз. Әр жексенбі сағат 20:00-де хабар арнасын қосуды ұмытпаймыз. Қызықтаймыз, достар. Уақыттың қызығы хабар арнасында, қызықты қарайтын жаңа бағдарламасында, ерекше жобада, ерекше оқиға, оны сен естісің деп қызықтаймысың ба? Арнайы қызықтаймыз үшін. Отбасы мен жиналып, қызық таймыз көреміз. Әзелі мен әніне таң қаламыз, күлеміз. Қызық таймыз ұнады, расына да кәріне. Жобасы ғой хабардың, мақтанатын әлемге. Қызық болсын. Ынта менен қызық таймыз, біз хабардан қызық таймыз. Әрбір санын жексенбіде қарауды еш ұмытпаймыз. Мереке Марат Ерке Бұлан, жүргізушілер елді аныған. Ұнайды маған қызық таймыз. Бағдарламаны ашылуымен шын жүректен құттықтаймыз. Мен алдандым, айдары да керемет. Біз әр жексенбі сайын хабар арнасынан қызықтаймызды қызықтаймыз. Әр жексенбі сайын қызықтаймыз хабардан. Көрермендер мол әзілден нәр алған. Сол әзілдерді Ерке Бұлан мен Марат жаратқан, хабарға да рахмет.
бар қазаққа таратқан. Қызық болсын, достар. Жүргізушісі Қызықтаймыз Марат пен Еркебұлан. Хабар арнасында әр жексенбі көріңіз жылдам. Қызықтаймыз бағдарлама керемет елдегі, Қызықтаймыз көкесі күлкінің ішіндегі. Арнайы Қызықтаймыз үшін. Хабар арнасында Қызықтаймыз. Жаңа жобаны құттықтаймыз. Марат пен Еркебұлан жасасын. Жексенбі сайын Қызықтаймыз. Ал бізді хабардан көрсетсе, сіздерді ешқашан ұмытпаймыз. Қызық болсын, достар. Әр жексенбі кешінде қосулы хабар арнасы отбасымен бірге күтемін Қызықтаймызды. Еркебұлан мен Марат та алдайды әрбір жұлдызды. Қызықтаймыз әлбетте. Халықтан қызық болсынды. Қызықтаймыз, достар. Қызық болсын деп бастайық, хабар арнасын қосайық. Қызықтаймыз дегенді көріңдіңіз ұмытпай. Жексенбі күні бізде телевизорға шығайық. Қызық болсын. Бәрі тамаша, қызық хабарда күліп жүріңдер бәрің балаша. Жексенбі күні сағат 8-де қызық хабарда. Сағатқа қараймыз, минутты санаймыз, Қызықтаймыздың біз күнде болғанын қалаймыз. Үздікке балаймыз, хабардан қараймыз, ең көңілді жоба деп біз оны санаймыз. Жау жүректе балатаймыз, хабарда Қызықтаймыз, видеоны Қызықтаймыз, заман комент жазбаймыз, осымен біз аяқтаймыз. Қызық болса! Керемет, керемет сюжеттер. Марат, енді Қызық болсын айдарының келесі аптаға қандай тапсырмасы болады? Тапсырма оп-оңай. Барлығымыз білеміз, біздің бағдарлама нағыз халықтық. Бағдарлама әсіресе Қызық болсын айдары. Оның көрермендері тек қана жас өспірімдер ғана емес, сонымен қатар ересектер. Яғни жас шектеуі жоқ. Тапсырма мынадай. Құрметті телекөрермендер, келесі аптаға тапсырма ұлы жеңістің 70 жылдығына орай болмақ. Яғни ардагерлерімізге алғыс ретінде түсірілуі қажет. Біз ұсынған үлгіде шектеліп қалмай, өздеріңіздің ерекше идеяларыңызды қосып, қызықты видеолар жіберіңіздер. Әзірге бізден үлгі. Ұлы жеңіске 70 жыл. Еліміз тыныш болсын. Өміріміз қызық болсын. Және тура сол видеоны Instagram желісіне салып, біздің хэштегті белгілесеңіздер, келесі аптада Қызық болсын айдарында бірге тамашалаймыз. Хэштегті ұмытпаңыздар. Қазақ болады сол кезде. Келесі аптада қызық болады. Күтеміз.
Құрметті көрермендер, дайын отырыңыздар. Қазір нағыз интрига. Бүгін мен алдандым айдарында ең шытырман оқиғалы алдау операциясы, құрметті достар. Шын айтамыз, сенбейсіздер ме не? Өй, біз алдамаймыз ғой, шын айтамыз дейді. Иә, қашан алдандыңыз? Эфирде мен алдандым айдары. Сенбейді ғой, соны айтамын. Сонымен құрметті достар, мен алдандым айдар. Бүгін біздің бағдарламада алданатын барлығымызға әйгілі әнші ағамыз Абай Бегей. Бірер уақыттан соң Абай ағамыз Қызылорда қаласынан гастрольдік сапармен қайтып келеді. Оны Зайыр атты біздің досымыз қалаға алып келеді. Жол жөнекей, Зайыр мен Абай ағамыз Нұрсұлтан деген інімізге кезігіп қалады. Нұрсұлтан деген жас мажор, былайша айтқанда, мәшінесі орыша емес, бірақ өзін мажор санайды. Иә. Сөйтіп, жолда Абай ағамыз бен Зайырға бөгет жасаған кезде олардың реакциясы қандай болатынын көреміз. Абай ағамыз бен Зайыр екеуі Нұрсұлтан мажор інімізді ренжітіп алғаннан кейін сол жерден кетіп қалып, осы жерге тамақтануға келеді. Иә, Зайырға ренжіп қалған Нұрсұлтан бұл жерге жалғыз келмейді. Мінекей, ағасы бардың жағасы бар демекші, ағаларымен келеді. Ағаларын байқасаңыздар, кәдімгідей аға. Сондықтан ары қарай не болатынын барлығымыз бірге тамашалайық, құрметті достар. Сонымен Абай Бегей, Зайыр, мажор Нұрсұлтан және кек алушылар. Байбек, мен алдандым айдарында. Біз бастаймыз. Қазақтаймыз. Он мыңнан квартира тауып тұрмыз дейді. Өздеріміз қарап таптық дейді. Иә, иә. Иә, иә. Давайында кездесейік дейді. Қазір мен неғылып қатынаға барындашы дейді. Кайф қой. Құна барай, да? Жүр. Құна қалма көріпті. Ана сәлім бар. Кім ол? Келді. Музыка жүрін көріпті, да? Жайма? Қуамын ол? Жайма де? Үнде қыздар жәді. Тұқтыш? Әу! Әу, не ол? Тұқтыш не қыз шықтың? Жүр тұқта. Жүр! Сөйлес тұрсын. Дәрі жүрді құқтай ол. Жүрді не қыз тұқтасын де сөйлесін. Тоқташ нәхін? Ормай қыда, көрістек, не қыл? Сүнерік? Не болды? Не болды? Жәрмен өтіп кетті қау? Қыздар құл? Не болды? Не болды? Бірақтан айтам? Өлтірім? Болды дейм? Нарман жүр? Нарман жүр көтін? Өзің көзің қарам? Не болды? Өдің мүй саған? Жәрмен бір айтам? Жағында жүрсің бе? Е, братан қайтан не? Е, не, братан шақыр шақырамын қазір. Не болды? Е, наға бүгін. Сен Аллаңыз өйтіп айдама келесің. Кім ағаны шақырма? Ерде Аллаң алдында бір хабарды кім шақырасың? Кім шақырасың сен? Бүгін жұма, білесің бе? Анаң бар ма сенің? Е, братан қойсайшы, не болды? Не болды сонша? Мен қара. Сен бе? Е, братаның көп па не? Көп братан. Бергіш, бергіш. Не істесең, братан? Істесең істемей, көрем сүмсен ұс***. Не қылдым сен? Не кішкентай? Шамалына қорық жай. Сен өй кішкентай болса да, кішкентай жай дедің. Атың сен? Нұрсұлтан. Нұрсұлтан, атың жақсы екен. Келесі олай айдама. Братан, кішкентай ауыл. Ағалы братандарыңды айтпа, келесі істесе, Аллаң алды. Тетің бар, кімді айтасың сен? Қабірге барғанда. Мен шақырайын братандарың дейсің ба? Келесі айтпа, мен ағалық ақылым саған, мен жасым үлкен сен түсінбейсің ба? Ағалық ақылым. Інім, сіз бізге қол жұмсап тұр ма? Даже ұртты сайып беремін мынандай ғой айтып болсаң. Братан, кішкене ғана өттің, байқамай қалдың ба? Онда сөйтіп байқамай қалдым да, оны тәкаппарды тұрып қояйық қазір. Е, тіліңді тарт дейсің ба? Кешірім сұрап, бұл нормально айтып інім менің болды. Сен дедің боласың. Келесі бірімізге түссек жақсы ма? Келесі братан деп айтпа. Болды. Сізден кешірім сұраймын, сен бірақ өйтіп айдама жақсы ма? Бізде де ашық болады.
адам болған. Мен байқамай қалдым, брат. Ол бүгін жұма күн, қазір біз қайтеміз? Біз 5 минуттан кейін бір авария бір деп кесіп қаламыз. Алланың амалы. Бір адам шақырам дейміз ба? Ешкім шақыра алмай қаламыз. Түсіндің бе? Жүректе бір Алла болсын тек. Ешкімге сенбе. Братаныңа да сенбе, өзің жүрегіңе сен, жақсы ма? Болды. Інім жақсы, аманда болар. Давай. Айбет пе жақсы. Норман жүресің ба? Болды. Машинаға мініп алып қойсыз. Иманы бар бала екен. Братандарым шақырған деген емес. Дұрыс айттым ғой бала. Жоқ, әдемі айттыңыз. Өзі түсінікті, иманы жоқ адам болғанда шақырғанда шақырсаң шақыр дейді. Братаның иманы бар екен. Дұрыс айтса братанын айтқан, братанына сенім жүрген. Енді келесіде өйтіп қайта аламыз деп бірек шықпайтын ақылды. Жағдай, қа бір әшкен ұрып кетіпсіңдер мазақ. Е, ұрған да, ұрған жоқ мен конкретно, братан, өз қысып кетіп отыр ғой мен. Е, қысып кетсе жол үлкен ғой, не болды бәрін бір жолға талас. Е, братан, бір емес, екі үш қысып отыр да мен оған. Бүйтіп бүйтіп деп. Е, ешкім жабылған жоқ қой саған, інім айтсай. Қолын жоқ көтердің ғой. Е, рука мені тыш, расслабься. Братан, өзі екі рет. Расслабься тек. Братан, бір әшкен бірінші сұрасай, қалай болған сен? Йо, братан, жол үлкен болғанда, братан, бұл шиголға мысалы, менен кешім сұрайсыз болады, мен түстім ғой. Жынан кеттім, бұл қатын сияқты дейтін. Сенбесең, братаным бар, мен де қасымда айтып береді. Жақсы, сен братанды көрейік те, ол. Әбеке. Бұл жерде сен дұрыс сөйлеме, может, мына жігіт дұрыс сөйлеме, қазір мына жігіт келеді, қалай болады екен? Жоқ, мен үлкен, мен братаным ғой, мен айтады конкретно, қандай болған, не болған. Әбеке, қалай жағдай? Ассалаумалейкум. Жотан, әбеке, енді сен өзің сөзіңді айтшы, қалай болды, не жағдай болды? Аэропорттан шығып келе жатып, алдымыздан бес жерді мен айтпай, ол автобустар өтіп бара жатқан жерден. Ладно, ол кетті. Екінші рет келе жатсақ, тағы да бүйтіп бүйтіп келді. Алдымызға қысып-қысып жіберді. Біз мысалы жайлап жүрмейсің ба деп қазір. Сондай болды, сөз тоқта деп сөйлеп, тоқтап сөйлеп. Е, әбеке, мынау енді жас бала, өзің жасың, үлкен жігітсің. Е, мен айтып түсіндім. Кешірімді ола алмайсың деп, жас бала ғой, жарайды. Жоқ, әбекең негізі әдемі түсіндіріп айтты. Мен конкретно қол көтерген мойындаймын, мен еркек. Өткен тілімен жағына сүйеніп отыр, братан. Өзіңе кімсің қол көтереді? Қол көтерген жоқ, ойшық бай. Кешірім, және істеп сосын біз айттық бүгін жұма күні. Братан, қатын сияқты деп әңгіме айтса қалай ғой? Нормаль сөйлеп тұрмын мен, братан. Нормаль сөйлеп тұрмын, братан. Қойыңдар, жақсылап айтыңдар, машина өтпеңдер дедім. Болды, басқа шығып кетеді. Жоқ, бәрін біз айттық. Араласпай қойын, біз өзіміз мына Зайырмен сөйлесеміз. Жоқ, Зайырда ол орақ іште алған жоқ, кім нәрсе деп. Братан, ол жерде енді конкретно түсінсейші, менде де әні бар, бірақ менде де. Братан, қол көтерме деп айттым ғой конкретно. Өзің өз шешесің, братандар дедім саған. Конкретно айттым ба? Айттым. Братан, үлкен жігітсің ғой, мына жерде сен енді көп анда-санда да брашкаларын тойында да көріп жүрсің, өзіңе базар жоқ, жақсы жігітсің, нетпей қой сенеке. Таныс қой, Абай деген жақсы, өзім кезінде бір брашканың тойында болған, өз бір бауырларым ғой мен. Болды, болды. Е. Енді Зайыр, мына жерде енді сен дұрыс емес, сен ғой машинада келатсың. Ба, кішкентай бала екен, көріп отырсың, дұрыс па? Е, қасында мына братаның тұрса не болды енді, өзіңді провокацияға бар, дұрыс па? Бұл да білмеген шығар енді, или конкретно бірдеңкені өзімдікін доказать еткің келді маған. Базар жоқ, мен просто жаңа
Шақыр дедің, өйткен сөйлесу керек. А ол түсінді. Аға деп болды онда деп. Келістім. Мен ешқандай ештеңе жоқ, келдім. Я решаю вопрос. Битвайдан деп болды. Жақсы. Кімдерсіңдер, братан? Звондайын, базар жоқ. Мен түсіндім. Түсінді деп сразу айтып, екеуіне қойыңдар. Інім, өзің еркекше сөйлерді түсіндің ғой, қателігің айтып қойшы. Айттым, мен саған тиіспедім. Мен ана братандыкын түсіндім. Сенікін түсінген жоқ мен. Саған қол жұмсама деп айттым. Қол жұмсама дегенде тағы да бір конкретный сөзбен айттым саған тиіспедім. Базар мына бауыр үлкен жігіт тұрсыз ба, ана жап-жас бала көріп тұрып, бауырым, сен дұрыс жоласы, дұрыс сөйлесе десе де болады ғой, дұрыс па? Ол жайдан жайына. Сөйлеп айтты, екі ұстасып қалып кетті. Неге мында сіз қойыңдар деді. Жоқ, братан, мен саған әңгімем жоқ, ана братан қолын көтерме деп айтпаймын мен оны. Ұстасып қалдыңдар ғой, болды, басқа ештеңе де болған жоқ қой бұл жерде. Бір сөз, бірақ сөз айттым. Мен сені ұрсам, былай ғана ұрдым ғой, сапақтың дұрыс па? Маған қолын көтердің ғой. Все, разговор закончен. Сади машину, забирай, поехали. Все, садите машину, что делаем? Или Алла, вы тоже садите, садите. Вот и вызову. Так, жители, болган жайын, сендер арты кетіп тұрпын сияссыздыр. Конкретно әңгіме керек па, менімен әңгімесіздер. Ана болан жіберді. Әңгіме керек па, әңгімесіздер. Түсір аны. Я бауырым, чықшы, есімің сен? Зайыр болады. Түш бауырым. Е, бауырым, мына жерде каждый нен үсігіл. Е, телефон бер, братан, телефон бер, мен телефон. Е, аласың, телефонды алып ешкім кетіп қалмайды, бауырым. Мына жерде былай ғой, бауырым. Мына братчика. Өзің братан қазір келеді. Келді, осында тұр қасымыздашы. Соған кіріп, өзіңе братан, база жоқ, осында жағдай болып қалды. Мен братчикаң де дұрыс емес, менікі де дұрыс емес. Деп, бір ауыз сөзіне әбікенге келіп түсіндіресіз сандар болды ғой. Қақтау. Міне, ана ескі кластың ішінде тұр, барып сөйлесіп сандар. Жүр. Жоғарғы өлімдері алданы болған сияқты сонда дәрінде. Сізге қалай деген қалдың. Зайыр досымыз мен зоологы бірнеше күн. Білем ба Зайыр? Иә, бәрін білемін ғой мен. Зайыр, қорда кетіп, келуінің барын айтты. Регистратор қойып атқанның бәрі осылар ғой. Регистратор. Зайыр айтып қойды, інім ана бір жерде регистратор жатыр екен. Мен айтамын, машинаға тағы не істейсің оны деймін де. Е, машинада тұра берсін әбеке дейді да мынау. Мен машинаға салып кетсе сезем сөйтіп. Мен ештеңе сезбеппін негізі. Мен Зайыр қатты да бірінші алдымызда кескен кезде, е, Зайыр ол ар жағында автобус келе жатыр, содан не істейміз, сен ашуланба дедім ғой. Жоқ, әбеке қысып келе жатыр. Екінші кетті жаңағы інім келіп тұр, Нұрсұлтан қысты. Сосын мен терезе ашып тұрмын, Нұрсұлтан. А, Нұрсұлтан деген інім деп бетіме істеп едім. Е, не болды братан, бәрі қыз сияқты бірдеңе деп. Зайыр кішкене ашуға салды да барып тоқтап. Зайыр ұрайын бір екі бетіне ұстап алды. Ұрма деп айтты ғой еще, ұрма деп. Ұрмай ақ қойды просто так. Түсіндірді. Е, не болды? Отырма. Не болды? Жәрмен өтіп кетті ғой. Қыздар құтты. Не болды? Е, не болды? Братан айтам. Е, не болды? Бұрында мен артынан жүгіріп бардым да ажыратып алдым дейді. Бүгін жұма күн. Қасеттігім оны істемеген де. Келесі олай айдама. Братан, кішкентай алдың. Айтпа, келесі десе, Аллаң алдың. Деді бар, кімді айтасың сен?
қабірге барғанда. Мен шақырайын братандарды дейсің бе? Бұл айтты да братандарыма бетпейді, братандарымды айтты да. Кергеміз іштеге мен сабыр сақтап екеуміз атыласты ғой. Ойымызда ішім жоқ, бұл жерге кетіп сөйлесіп келгенбіз ғой жатырмын. Қазір жігіттерге сөйлесіп отырсыз, бұл жерде енді біздің бәрімізді мысалы зайырдың да братандары бар. Енді адам, әр адамның өзінің братандары бар ғой. Шақырады, мен тек сабырға келсе екен деп тұрмын ғой. Сабырға келіпті, кетіп қалса екен осы жерден деп тұрмын. Бұл арада кетіп болмайды, алып кетейік деп бар. Разговор закончи, сади машину, забирай, поехали. Все, садите машину, что садите? Или Алла, его тоже садите, садите. Вот он за нами. Братан там еще, она вся обрежет того, что Асан, Асан, да? Она, Асан, молодец, Асан. Асан, чем такой актер? Видите, тойлерда жерем за куп. Әдем сөзден де сәді. Асан сияқты өзі мойындар бүйтіп қойған жігіттер тойларына барамыз. Е, братан ғой, тойларда көрдім ғой деп естігеннен кейін мен өзім ойлаймын, а, танығанына шүкір әйтеуір. Енді бір сабырға келетін шығар деп. Сөйтсем жоқ, қасындағылар тыңдамайды. Е, алып жүр енді, алып кетейік ана жаққа. Сосын енді мен білемін ғой, зайырда да братандар бар. Енді нағыз кетіп барса солай екен, бірақ енді ондайға бармай ақ қояйық. Бұл енді концерт тұрмыз деп әйтеуір сабырға шақырып ертең ауыр күні концерт болғаннан кейінде бетімізге бір соны ойлап тұрғанмыз ғой. Рахмет, жақсы ойландыр өте. Алдында Зайырға айтқанмын, Зайыр, егер алдайтын болып жатса болашақта сен маған айтып қойшы, сен арқылы мен алдайтын едім. Е, әдеке, мен сені айтып қоямын міндетті түрде. Мен вообще ондай ойымда болдым. Қалай енді, қалай болды? Кешіріңіз енді. Бұл жерде жаңағы тату бастыру болды да мені бастады. Так, жігіттер болған жайын сендер артық кетіп тұрған сияқтысыңдар. Конкретно әңгіме керек па? Менімен әңгімелесіңдер. Ана балаға жібердіңдер. Әңгіме керек па? Әңгімелесеміз. Түсір анда. Я бауырым, шықшы, есімің кім сен? Зайыр болады. Түш бауырым. Қиын жағдай болды ішімнен. Ұят болып қалады. Бір жағынан ұят болып қалады. Әдем сабырға шақырды. Сабырға шақырды. Оларды ажырату дегеніңіздің өзі ерлік деп білемін. Өткенде мен алдандым. Қазақтаймыз! Сезім бойда пайда болды тағы да. Мөлдір бейнен көркем батып бара жаным ба. Жолықтырсам сені неге екенін білмеймін. Айға кездеспеген күндеймін. Махаббат жолдарын жандырғанша екеміз. Сыңар болып қашан бірге жүрер екенбіз. Өмірде жалған шешек махаббаттың елесі. Жауап қатшы сәулем, сүйе алмаймын демешін. Тоқтамасын лебіз кемесін. Шапағат шашқандай сезім әсем жайдарлы. Шығалатын емес жібі әлі байлаулы. Өмірде жалған арбан
Еркебұлан. Иә. Yeah. Сен бағана бағдарламаның басында бір әдем әңгіме айтып едің. Иә. Yeah. Мен соны бағанадан бері ойлап, қорытынды жасап, мынадай бір ойға келдім. Қандай? Еркебұлан, білесің бе, неге біздің қазақтар көбінесе спорттың күрес түріне барады? Неге? Дзюдо, еркін күрес, классикалық күрес, тек күреске ғана барады ғой қазақтар. Yeah. Білесің бе, неге? Неге? Рахат қой. Жатып алы. Асықпай. Құшақтасы. Құшақтасы. Туу, жігіттер, жаңа әңгімен әріп жатсыңдар ма спорт жайлы? Сендер осы әңгіме жатқанда біздің бағдарлама аяқталғалы жатыр. Бірақ құрметті телекөрермендер, еш көңілдеріңіз түспесін. Келесі апта, жексенбі күні хабар арнасында сағат 20:00-де кездескенше. Қызықтаймыз, біз сіздермен қоштаспаймыз. Құрметті достар, ең бастысы өмірлеріңізде мереке болсын. Өмірлеріңізде ереке болсын. Және де мәке болсын. Келесі кездескенше.